Сәлем, достар! Сіздермен болған Жұлдызай Тока World арнасы. Достар, бұл бізде «Күзгі бал» екінші бөлім және де бұл бізде соңғы сериясы болады. Бұл сериал сіздерге қызықты болып жатыр деген ойдамын. Ұнаса, менің еңбегімді бағалап, лайктарыңызды басып, подписаться кнопкасын басып және де колокольчикті басуды ұмытпайық. Ендеше, біз сериалымызды бастаймыз. Кеттік! Мен қаттырақ қобалжып тұрмын. Қобалжымасай, сен өте әдемі болып шығасың және де сен жеңіп шығасың ғой. Мен саған сенімді болып тұрмын. Рахмет саған көп-көп қолдап отқаныңа. Мен де саған дауыс беремін. Рахмет көп-көп, сен маған көмектестің. Сол үшін сен де маған бір көмегіңді айт. Жарайды, жүр, кеттік, дайындалайық. Кеттік. Бүгін сіз өте әдемі болып тұрсыз. Мына көйлегіңіз де өте әдемі екен. Рахмет көп-көп. Мені әдемі қылып бояндырып беріңізші. Жарайды. Мен сізге дауыс беремін. Өте әдемі болып тұрсыз бүгін. Келіңіз, ендеше, мен сізге пудра жағып берейін. Ерніңіз өте әдемі болып тұр. Жарайды, пудра жағып болдым. Және де енді қолыңыз әдемі болу үшін осындай әдемі түсті лак жағайын. Жарайды, сіз дайын болдыңыз. Шөлдеп қалсаңыз, мінекей, сізге шырын қойып берейін. Мінекей, ала қойыңыз. Көп-көп рахмет. Мен бүгін әдемі қызды сындырып алмасам, мен де ғой. Жарайды, анау жылғыдай ше, екеуміз бір қызға таласып қалмайықшы, позор болып тұрамыз тағы да. Жарайды, жүрші, болды, кеттік, дайындалайық, түрімізді ретке келтіріп алайық. Жарайды, жүр, кеттік. Ендеше, мен саған мороженое алып берейін. Жарайды. Ағай, маған 2 мороженое бересіз бе? Жарайды. Қасындағы қыз өте сұлу екен. Рахмет көп-көп. Саған көп-көп рахметімді айтамын. Сен менің ең жақын досым болдың ғой. Саған да көп-көп рахмет. Сен өте сұлу қызсың ғой, әдемісің. Барлығы саған ғашық болып қалады. Жарайды, осы тілегің қабыл болсын. Мені, яғни маған көп адамдар дауыс берсе екен. Уайымдама, дауыс береді. Айтпақшы, мен өзімнің жақын достарымды да шақырып қойдым. Олар саған дауыс береді. Көп-көп рахмет. Сен әуре қызып қойдым ғой. Мороженое дәмді екен. Жарайды, кел, ендеше сен осы жаққа фотоға түсіп ал. Жарайды. Сәлем, достар. Бүгін бізде күзгі бал болатын болады. Өте күшті болайын деп тұр. Сіздер келгендеріңізге көп-көп рахмет. Және де осылай билеп, күшті әдемі болып тұрайық. Ендеше, бүгін сіздер концерт көрейін деп тұрсыздар, және де өз дауыстарыңызды беретін боласыздар. Ендеше, қол шапалақ, біз бастаймыз. Қол шапалақ! Ендеше, біздің билерімізді көрдіңіздер. Біздің соңғы күзгі балымыз. Яғни, қыздар, қол шапалақтаймыз. Ту, мен қобалжып тұрмын. Қалай шығамын енді? Мен позор болып қалсам ше? Жоқ, уайымдама, мен жеңемін. Бәріңе сәлем, достар. Менің есімім Айнұр болады. Мен осы күзгі балға қатысып отырмын. Маған дауыс беріңіздер, және де сіздер өкінбейтін боласыздар. Всем люблю. Сәлем, достар. Менің есімім Айнурчка болады. Иә, жәнегідей. Яғни екеуміздің есіміз бірдей, себебі екеуміз подругамыз. Маған да дауыс беріңіздер, өкінбейтін боласыздар. Мен сіздерді қаттырақ жақсы көремін. Всем хай! Сәлем, достар! Менің есімім Еркеназ. Мен осы күзгі балға қатысып отырмын. Мен қаншама уайымдадым, себебі мен позор болып қаламын ба дедім. Бірақ сіздер өте мейірімді жансыздар. Мен сіздерді қаттырақ жақсы көремін. Маған дауыс бересіздер ме, өздеріңіздің қалауларыңыз. Кім сіздерге ұнайды, өздеріңіз дауыс беріңіздер. Мен сіздерге қинамаймын, дауыс беріңіздер деп айтпаймын. Өздеріңізге кім ұнайды, соған дауыс беріңіздер. Ендеше, сау болыңыздар, күтеміз, всем люблю. Ендеше, достар, біздің осымен күзгі балымыз аяқталады. Яғни біз жеңімпазымызды анықтадық, соны айта кетейік. Біздің жеңімпазымыз. Ендеше сіздер 10-ға шейін санаңыздар. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Біздің жеңімпазымыз Еркеназ. Қол шапалақтаймыз. Құтты болсын, Еркеназ. Ендеше ортаға келе ғой. Ура, мен жеңдім. Көп-көп рахмет, достар. Сіздерге көп-көп алғысым шексіз. Және де менің өзімнің ең жақын досыма да көп-көп рахмет айтамын. Достар, бізде осымен күзгі бал екінші бөлімі аяқталады. Бұл бізде соңғы сериясы. Сіздерге өте қызықты болды деп ойлаймын. Мен өзімнің шын ниетіммен сіздерге түсіріп отырмын. Ендеше мен сіздерден қолдауды күтемін. Всем люблю. Сау болыңыздар.